2024 жылдың 3-ші 90-да Қазақстанда адам папиллома вирусына қарсы вакцинациялы басталады. Бұл туралы Қазақстан Республикасында онкологиялық ауруларға қарсы күрес жөндегі 2023-25 жылдарға арналған кешенді жоспарды бекіту туралы алысында қабылданған. Адам папиллома вирусы дегеніміз не? Бұл кімдерге салынады? Осы және өзгеде сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Армысыздар, эфирде көз қарас. Патша көңілді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, біздің байланыс телефонымыз 53-94-72, тақырып қойғысай, қатысалсақ. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Айгүл Тұрымбетова, Шымкент қаласының санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің басшылығы орынбасары. Қош келдіңіз студиямызға. Самат Исмайлов, Шымкент қалалық онкологиялық орталықтың емдеу ісі бойынша директордың орынбасары. Дариға Қазақбаева, номері 1-ші Шымкент қалалық емханасы бас дәрігердің орынбасары. Ақмарал Шерхан, номер 3-ші қалалық емхананың дәрігер педиатры. Қош келдіңіздер студиямызға. Қымбатты телекөрермен, тікелей эфирдеміз. Біздің байланыс телефонымыз 53-94-72. 2024 жылдың осы күз мезгілінен бастап адам папиллома вирусына қарсы екпе егу жүргізіледі. Енді екпе егуден бұрын біз осы адам папиллома вирусына тоқталып өтейікші. Бұл қандай вирус? Бір кеңінен тарқатып өтсеңіз. Жалпы адам папиллома вирусы дегеніміз бұл жер бетінде ең бір жиі тараған вирусты инфекциялардың бірі болып табылады. Және статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, 10 адамның 8-і өмір барысында өкінішке орай осы вируспен зақымдалады. Бұл вируспен зақымдалудың ең бір жағы туындататын мәселесі ол әйел адамдарда жатыр мойны қатерлі ісігіне алып келетін негізгі себеп болып саналады. Жүргізілген клиникалық тексерістердің бірнеше қорытындысына қарасақ, осы жатыр мойны қатерлі ісігіне шалдыққан науқастардың 95%-дан астамы адам папиллома вирусының нәтижесінде өкінішке орай пайда болады. Қазіргі уақытта жалпы әлемде, соның ішінде біздің елімізде де жылдан жылға жатыр мойны қатерлі ісігіне сырқаттану саны өсуде. Осының өзі тез арада ісіктің алдын алуға, оның ішінде вакцинациялық жұмыстарды қолға алуға түрткі болу қажет. Қазіргі статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, жалпы Шымкент қаласында 756 әйел адам жатыр мойны қатерлі ісігі деген диагнозбен диспансерлік есепте тұрады. Бір жылда біздің қаламыз бойынша 100-ден астам адамда осы қатерлі дерт өкінішке орай анықталуда. Және де дер кезінде анықталмау себебінен осы анықталған науқастардың 3-тен 1-і өкінішке орай бір жылдың ішінде өлім жағдайы тіркелуде. Бұл аурудың емдеуден, жаңа айтып өткендей, алдын алған әлдеқайда тиімді, нәтижелі болып саналады. Аурудың алдын алуға бағытталған бірнеше шаралар бар. Бұрын соңды біздің елімізде жүргізіп келеатқан ол скринингтік тексерістер жатады. Ол 30 жас пен 70 жас аралығындағы әйел адамдарға 4 жылда бір рет жүргізілетін скрининг тексерістер. Ол соңғы 15 жылдан бері республика деңгейінде, соның ішінде біздің Шымкент қаласы деңгейінде де жүргізілуде. Бір жылда 38 мыңнан астам әйел адам скрининг тексерістен өтеді қала бойынша. 23 жылдың қорытындысы бойынша 670-ден астам әйел адамда түрлі ісік алды патологиялар анықталып, олар дер кезінде емделді. Скрининг тексеріс нәтижесінде 20 науқаста осы жатыр мойны қатерлі ісігінің алғашқы сатысы диагнозы қойылды. Бұл да өз жемісін беруде. Дегенмен жалғыз скрининг тексеріс бұл ауруды түбегейлі жоюға өкінішке орай мүмкіндік бермейді. Бұл келесі бағыт қазір біздің алдымызда тұрған бұл жасөспірім қыз балаларға 11 жастан бастап вакцинация енгізу, осы жатыр мойны қатерлі ісігін алдын алу бойынша жаңа вакцинация енгізу қазіргі біздің алдымызда тұрған үлкен мәселе. Түсінікті. Айгүл Мелесқызы, осы папилломаға тоқталып өтіңізші. Енді бұл папиллом бүгін кеше пайда болған зат емес, бұл жылдар бойы келе жатқан ауру. Дегенмен де қазір мына медицинаның дамуына байланысты және де айтқым келіп отыр, осыдан 10 жыл алдын
бұл вирусқа қарсы вакцинаны ендіру қолға алған болатын, бірақ халықтың қолдамауынан бұл сұрақ қалып қойған. Енді папиллома дегенде біздің халық қалай түсінеді? Папиллома деген кәдімгі түрлі түсті, пішіні әртүрлі сүйілдір. Теріде, жыныс мүшелерінде, шырышты қабықтарда пайда болып отырған сүйілдер біздің халқымыз бүгінгі таңда нем құрайды қарайды оған. Сүйіл ғой, түсіп қалады ғой деген мәселеде. Яғни оған нем құрайды қарауға болмайды. Дер кезінде соны дерматолог дәрігерге және өзінің аумақтық дәрігеріне барып көрініп, жаңа әріптесім жақсы айтып өтті, скрининг тексеруден өтіп. Себебі адам папилломасы вирусын өзінің бір сипатында онкогенді әсер шығаратын несі бар, қасиеті бар. Сол вирустар ғана осы ауруды шығарады. Мен көп сұрақ қойған болатынмын, неше жылдан бері сүйелмен ауырдық, біз осымен ауырып жатқан жоқпыз ғой деген де сұрақ та болады. Яғни ол онкогенді вирус болмаған сүйел шығарған күнде де. Сол төрт өзінің ішінде ең басымдысы төрт онкогенді типті вирустарға қарсы қазір мына папилломаның жеңу үшін вакцина келе жатыр. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің тарапынан мемлекеттің қаржысын бөлуменен вакцинаны осы тамыз айында Қазақстанға алып келеді. Және де оны жаңа 11 жасар қыздарымызға, әріптесім айтқандай, алла берсе, 42-нің басынан бастап салына бастайды. Түсінікті. Енді Дариға ханым, айта кетіңізші, не себепті осы 11 жастан бастап? 11 жаста қыз балаларына. Бүкіл дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымының шешімімен және әр елдің өзінің денсаулық сақтау министрлігінің шешімімен 9 жас пен 14 жастың аралығындағы жас таңдалып алынады. Біздің елімізде 11 жастағы қыздар таңдалып алынған. Және именно 11 жастағы қыздарға екпе салынады. Неге дегенде 11 жастағы қыздар әлі олардың организмдеріне жоға үлгермеген әлі бұл вирус. Осы вирусты жұқтырып, екпе салғаннан көрі, жұқтырмай тұрып екпе салса, бұның иммунитет өте күшті жақсы болып қалыптасады және көп уақытқа қалыптасады. Сол есептен және коллективный иммунитет пайда болу үшін алдағы уақытта және өзінің алдағы уақыттағы серігі болады ғой, өмірдегі жолдасы, содан жұқтырмау үшін, соған жұқтырмау үшін дайындылық ретінде осы 11 жастан бастап салынады. Басқа елдерде, даже көршілес өзіміздің елдерде 9 бен 14 жастың аралығындағы қыздар, қызбалдарға салуды. Бізге алдағы уақытта қаржы бөліне қарай, алдағы уақытта бізде 12-13-14 жаса қыздарды қамтимыз алдағы уақытта. Бұл вирус қалай анықталады, Ақмарал ханым? Жалпы вирустың анықталуы, бастапқы кезде бұның клиникалық белгілері симптомсыз болады. Яғни кез келген қыз баласы ауруды бастапқы кезде біле бермейді. Ол тек қана жаңа әріптестер айтқандай, сүйелдердің пайда болуымен, терідегі өзгерістермен ғана шағымдануы мүмкін. Ал көбінесе біз өзіміз скрининг бағдарламасы арқылы анықтап жатамыз. Скрининг бағдарламасы арқылы ерте анықталған сатылар болатын болса, әрине ол ем тағайындауға өте қолайлы болып табылады. Ал көбінесе қазір жатыр мойны обырының жас ерекшеліктеріне байланысты, жас қыздарда анықталуына байланысты қазір, яғни обырымыз жасарып кетті деп айтамыз. Сондықтан біз сол мақсатта екпені салып отырмыз. Өйткені көбінесе қыздарымыз қазір қан кетуі деп жатамыз ғой, жаңағыда обырлық процестердің пайда болуымен өте белең алып жатыр. Енді мен осы орайда тоқталып өтейін, оқушы қыздарды папиллома вирусына қарсы вакцинациялау 2013 жылы бірнеше өңірде басталған еді. Ол кезде пилоттық жоба болған. Алайда науқан ұзаққа созылмады. Себебі павлодарда екпе алған оқушы қыз есінен танып қалған. Одан кейін ата-аналар үрейленіп бас тартқан. Үкіметте бағдарламаны тоқтатқан мамандар ол кезде нақты вакцинаның әсері болмаған, тек оқушы қыз эмоцияға берілуі мүмкін дейді. Сондықтан араға 10 жыл салып вакцинацияның қайта басталып жатыр. Бұның себебі неде, Самат мырза? Неге осы 2013 жылы пилоттық жоба ретінде басталды, бірақ дегенмен осы уақытқа дейін тоқтап қалды, араға 10 жыл салып, неге бұл нәрсені қайттан қолға алып жатыр? Өте орынды сұрақ. Статистикаға тоқталып өттіңіз, 700-ден астам осы Шымкент қаласының өзі бойынша. Жалпы республика бойынша мәліметтерге қарайтын болсақ, соңғы 2000-нан астам әйел адам өкінішке орай осы дертке шалдығып жатыр жылына. 600-ден астам 35 пен 45 жас аралығындағы жас еңбекке қабілетті, бала тууға қабілетті жас аналарымыз өкінішке орай осы дертке шалдығып, нәтижесінде өмірден өтіп жатыр. Бұл әрине қоғамда
үлкен мәселе, ойландыратын мәселе. Бұған қарсы қаншама жұмыстар, қыруар қаржы бөлініп жатыр, тексерістер жүргізіліп жатыр. Дегенмен жүргізіліп жатқан тексерістердің нәтижесі бар болғанмен әлі көңілден шықпайды. Аурушаңдық деңгейі өсуде, өлім көрсеткіші артуда. Сол себепті біз бұл кезде әлемдегі үздік тәжірибелерді алуымыз қажет. Мысалға Батыс Европа елдерін немесе Америка Құрама Штаттарын алып қарайтын болсаңыз, оларда бұл вакцинация 2000-ші жылдардың басынан басталған. 20 жылдан аса уақыт өтті. Қазіргі мәліметтер бойынша оларда жатыр мойнының қатерлісігінен аурушаңдықтың деңгейі де өлім көрсеткішінде төмендеуін байқауға болады. Сонымен қатар өзімізге көршілес Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан мемлекеттерінде де бұл вакцинация жұмыстары әлдеқашан басталып кеткен. 2019 жылдан бастап олардың да алдағы уақытта ол мемлекеттерде де жақсы нәтиже күтілуде. Кез келген жаңа вакцинация болсын, тағы да қандай да бір жаңа емдеу әдістерін қоғамға ендіру, сіңіру әрқашан қиындық туындатады. Себебі халықтың арасында түрлі пікір бар, кейбір осы бағытқа қарсы жұмыс істейтін адамдар бар, кейбір адамдар жалған ақпарат таратады халықтың арасында. Сол себепті әрине бұл алғашқы басталған пилоттық жоба аяқсыз қалған, ол ары қарай бұл бағытта жұмыс істемеу деген сөз емес, ары қарай осы жылдың басынан бастап біздің Шымкент қаласында көптеген іс-шаралар атқарылды, атқарылып келуде. Білім беру ордаларында, медициналық мекемелерде, жалпы халық арасында осы вакцинацияның маңыздылығын, бұның жаңағы қауіпсіздігін ата-аналар арасында, медициналық қызметкерлер арасында түсіндіру жұмыстары жүргізіліп келуде. Кез келген вакцинация, жалпы бұл адам папилломасы вирусына ғана қатысты емес, қандай да бір жанама әсерге ие болуы мүмкін. Арнайы бір рұқсат етілетін саны болады. Мысалға 1 миллионның ішінен бір жағдай деген. Ол жағдай түрлі бір реакциялар беруі мүмкін. Ол адамның жеке иммундық жүйесінің жағдайына байланысты. Ол аллергиялық реакция болуы мүмкін. Организм ол вакцинаны қабылдамауы мүмкін. Ондай нәрсе тек қана вакцина емес, кез келген дәрілік препараттарға болады. Дәл сол сияқты жүздеген мыңдаған адамның ішінен бір жайттың шығуы, бір жанама әсері ол вакцинациядан бас тарту деген сөз емес. Ал вакцинацияның тиімділігін ол әлдеқашан тарих дәлелдеген, басқа өркениетті елдерде қазір оның нәтижесін көруде. Енді Айгүл Мелесқызы, сіздің ой қосарыңыз бар ма? 2013 жылы осы пилоттық жоба ретінде басталды ғой. Араға 10 жыл салып қайттан салдырту жүргізілуде. Себебі қазір әріптесім жақсы айтты. Жылдан жылға бұл обыр жатыр мойын күшейіп келедір, көбейіп келе жатыр, жастары ауырып жатыр. Біздің жастарымыз, аналарымыз енді гүлдеп келе жатқанда көзіңнің алдында солып жатқанның өзі көрсеткіш болып есептеледі. Қала берсе, біз салауатты елдің азаматтарымыз, әрине салауатты елдің азаматтары ретінде қазір мына үгіт насихат жұмыстары түсіндірумен келеді. Әлі де жалғастырып жатырмыз. Үнемі бір тірлікті бастар алдын адамға түсіндіре білу керек. Адам санасыменен түсіне отырып, саналы түрде сол өзі соған көніп егілу керек. Яғни өзінің ерікті түріменен көну керек, салдыру керек. Үнемі өмірде екі залалдың жеңілін алады адам. Онкологиялық аурумен ауырып, жаңағы жас кезінен қайтып кеткен дұрыс па? Жоқ әлде вакцинаны алып алып, жаңағы ауруды жеңіп кеткен дұрыс па? Сол үшін біз қазір медицина қызметкерлері халыққа сен алда жалда аласың, алда жылда саласын деп отқан жоқпыз. Біздің қазір мақсатымыз түсіндіру. Яғни әрбір ата-ананың, әрбір азаматтың санасын оятып, қабылдай білгізу. Бәрімізге белгілі, Қазақстан Республикасында денсаулық сақтау, халық денсаулығы денсаулық сақтау кодексі бар. Әр азаматқа құқығын көрсетіп жазып қойған. Соның 77-ші бабында жазған. Әр Қазақстанның азаматы ем алуға және егуге ақпараттандырылған келісім беруге құқылы деп жазған. Құқылық келісін беруге. Ал енді соның астында 85-ші баптың 4-ші тармағы бар. Әрбір Қазақстан Республикасының азаматы медициналық жұмыскерлердің тағайындаған емменен егін алуға міндетті дейді. Неге? Жаңа айтып өттім, екі жаманның бір жақсысын алу керек.
Сол үшін де бізде кешіктіріп істеп жатқан себебі сол. Одан қалса қазір мемлекеттің қаржысы, бұл вакцина мемлекеттің қаржысымен қаржыландырады, жергілікті атқарушы органы емес. Содан кейін бұл вакцинаны жаңағы өркениетті елдің бәрі салдырып жатыр. Вакцина оңды-солды жай жатқан дүние емес. Оның да сұрауы бар, оның да талабы бар, оның да сәйкестігі бар деген сияқты. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің кешенді жоспары бар 25 жылдан 27 жыл аралығында түзілген. Соның үшін жақсы көрсетіп отыр. 27 жылға шейін 11 жасар қыздарға бастайды. 27 жылдан кейін қыздарға ғана емес, ұлдарға да жасайды. Себебі бұл адам папилломасының вирусы ұлдарды да қыздарды зақымдайды. Өйткені берілу жолы байланыс қарым-қатынас арқылы, жыныстық қатынасы тікелей анадан балаға беру керек болса, адамның сау терісінен, ауырған терісінен жаңа сүйелдерін жоқ вирустардың ауру туындататын. Яғни осының бәрі көрсетілгеннен кейін келешекте жоспарменен мен келешекте мемлекеттің қаржы бөлуіне қарай қазақ елінің келешек ата-аналарын дейін сау ретінде алып қалу ретінде бұл вакцинация жүргізіледі. Кеңес одағында есімізде болатын болса, бірде бір жұқпалы аурулар шықпайтын тұғын. Бәрімізге белгілі ұлттық егу күнтізбесіне сай 20 инфекцияға қарсы вакцина жасайды. Сөйтеді, иммунитетті қалыптастырып, сол инфекцияға қарсы тұруды қалыптастырады. Яғни бұл ауруға да біздің болашақтағы ұрпақтарымыздың иммунитетін қалыптастырып, бұл ауруды жеңу керек. Түсінікті. Қымбатты телекөрермен, тікелей эфирде көзқарас. Бізге хабарласып пікір білдіреміз десеңіздер, біздің байланыс телефонымыз 53-94-72. Қымбатты телекөрермен, тікелей эфирдеміз. Енді жатыр мойны қатерлі ісігі дүние жүзі бойынша елдер арасында жиі кездесетін онкологиялық аурулар ішінде төртінші тұр екен. Ал Қазақстанда 2013 жылдан 2021 жылдар аралығында Қазақстанда жатыр мойны ісікпен 4359 әйел қайтыс болған екен. Дариға ханым, сіз не айтасыз осы бойынша? Қазір статистикалық мәліметтерге сүйенсек, әлем бойынша айтып кетпекші едім, бір жылда әлем бойынша 600 мыңға жуық әйелге осы диагноз қойылады. Және бір жылда оның 50%-дан көбі 340 мыңға жуық әйел осы дерттен көз жұмады екен. Енді осы ғалымдарымыздың зерттеу нәтижесінде алдағы уақытта 2030 жылдары егер екпе салып алдын алмасақ, бір жылда 700 мыңға дейін және 400 әйел ауырып, 400 мыңға дейін әйел осы дерттен көз жұмуы мүмкін. Түсінікті. Енді Ақмарал ханым, айта кеттіңіз, біз осы туылғаннан бері вакцина алып келе жатырмыз ғой. Қызылшаға қарсы, сонымен қатар осы тұмауға қарсы, кеше осы ковидтің уақытысында ковидқа да қарсы вакцина алып жатырмыз. Енді қазір таңда осы адам папиллома вирусына қарсы 11 жастағы қыз балаларына осы екпе салынады деген кезде бұған да халық үреймен қарауы мүмкін ба? Әрине, қыз баласы болғаннан кейін ата-аналардың барлығында үрей болады, яғни қызының болашағы үшін қорқыныш болады. Алайда кез келген екпе бізге келген кезде олардың барлығы толық зерттеуден өтеді. Тек қана зерттелгеннен кейін ғана адам баласына салына бастайды. Сондықтан айтарым, ата-аналарға ешқандай уайымдаудың қажеті жоқ. Егер қызының болашағына уайыммен қарайтын болса, міндетті түрде екпе алғаны дұрыс. Яғни қазіргі таңда жалпы неше түрлі вирустардың шығып атқан заманында біз ағзамызды тек қана осы екпе арқылы ғана қорғай аламыз. Және де салауатты өмір салтын насихаттау арқылы ғана. Түсінікті. Самат мырза, айта кеттіңізші, осы не себепті 11 жаста деп белгіленді бұл? Жоқ, алдағы уақыттарда бір кезең-кезегімен салына бере ма? Жаңа әріптесіміз айтып өтті бұл жөнінде. Алдағы 2027 жылға дейін бұл жас ерекшелігін одан да ары жоғарылату мәселесі қарастырылуда. Дегенмен әрбір мемлекеттің өзіне тән ерекшелігі болады. Жыныстық жетілу уақыты жасөспірім қыздардың. 11 жас дегеніміз бұл әлі жыныстық өмір басталмай тұрып, бұл жыныстық жолмен жиі берілетін вирустың бірі болғандықтан, сол жыныстық өмір басталмай тұрып, жасөспірім жаңағы қыз бала әлі бұл вируспен зақымдалмай тұрып, жүргізілген вакцинацияның тиімділігі жоғары. Ол дегеніміз жаңағы 11 жастан асқан адамға бұны жасауға болмайды деген сөз емес. Зерттеулердің нәтижесі, қорытындысы,
осы жас аралығында жүргізілген вакцинацияның тиімділігі жоғары екенін дәлелдеген. Айгүл Мелесқызы, осы адам папиллома вирусының онкогенді түрлері ерлерге де зиян. 2018-2022 жылдары жыныс мүшесімен анұстауға рактан 95 ер адам көз жұмған екен. Кейінгі 5 жылда тіл, ауыз қуысымен тамақ өңеш рагынан 1000 науқас өлген екен. Енді қазір сұрағыңыз өзі айтып отыр. Онкогенді вирус деп 4 түрі бар деп. Сол 4-4-не қарсы алдын алу мақсатында вакцина алынады Қазақстанда. Вакцина ақш елінде өндірілген. Қазір соның құжаттандыруы, рәсімдеуі, тасымалдауы, сақталуы мәселелер шешілуде. Әрине, вакцина келгеннен кейін бас салып, сен саласында салынсын, салмасаң салынсын демейді. Тоқталып отырмыз осыған бір. Бұл осы жылдың 42 айынан бастап 11 жастағы қыздарға сала бастайды. Оның өзінде салу техникасы бар. Яғни дәрігер жаңағы егуге жататын қызды толықтай денсаулығын зерделеп, қарап, денсау болып, психоэмоционалды жағдай қалыпты болған кезде вакцинаға салуға рұқсатын береді. Ал арнай оқудан оқып, рұқсатын алған медбике вакцинаның ата-анасына көрсетеді отырып, вакцинаның түрін көрсетіп, атын көрсетіп, жаңағы қызға егуді салады. Салғаннан кейін, оның міндетті түрде вакцина салғаннан кейін қандай әсері болды? 30 минут медициналық бақылауда болу керек. Міне, жаңағы айтып отқан ұлдарда, қыздарда деп жатырмыз ғой. Ол жаңа бағдарлама бойынша өзің уақытымен келет, ұлдарға да, қыздарға да жасыл оқыған салады. Бірақ қазіргі осы біздің 42 айдан бастайтын жалпы вакцина салатын тәртібі сондай. Арнай оқудан өткен, вакцинаны дұрыс сұқтық тізбегін сақтаған және дәрігердің рұқсатыменен жаңа медициналық салып болғаннан кейін, егуді салып болғаннан кейін медициналық бақылауды 30 минут бақылап, және де бұл 5-ші күндері тағы да бақылауменен жұмыс жүргізіледі. Ал енді осы бағдарламаны пайдалана отырып, мен халыққа айтқым келіп отыр. Көп сұрақ туындайды. Көп сұрақ туындағанда сұрақ қоя беріңіздер. Сұрақты қойған сайын жауабын аласыздар да, өздеріңіздің саналы түрде түсінулеріңізбен келісесіздер. Себебі тағы да қайталап айтамын. Обыр ойыншық емес. Гүлдеп жүрген азамат қысқа уақыттың ішінде кетіп қалып жатыр. Оның алдын алу мақсатында осы вакцинаны беріп отыр. Енді анау вакцинаға қарсы көрсетімдер болса, дәрігердің қарап тексеруінен кейін 6 ай аралықта 2 рет жүргізіледі. Иә, сөйтіп, бір рет салғаннан кейін 6 айдан кейін екінші дозасын салады. Әрине, жаңа дәрігер қарап болғаннан кейін рұқсатын берерден алдын ата-анасын немесе заңды өкілінің ақпараттық келісімін берілу керек жазбаша түрде. Иә, мен келісемін деп. Мысалы үшін, әрбір емделуші емделуге барған кезде ем алуға өзінің келісімін береді. Сол сияқты вакцина алуға да келісім берілу керек ата-ана тарапынан. Содан кейін барып, жаңа егілетін балаға вакцина салынады. Демек, ата-ананың рұқсаты немесе жанындағы қамқоршының рұқсаты арқылы, заңды өкілі арқылы жүргізіледі. Енді Дариға ханым, айта кеттіңіз, осы адам папиллома вирусын осы вакцинадан басқа емі жоқ па? Жоқ, осы адам папиллома вирусының бұдан басқа емі жоқ, екпеден алдын алу шараларын егер алсақ, вакцинадан басқа жолы жоқ. Ең тиімді жолы, бұны 135, әлем бойынша 135 мемлекетте жүргізіліп жатыр, 2016 жылдан бастап, 15 жылдан астам неке жылдар бойы. Бұл өзінің тиімділігін дәлелдеді. Сол ең ірі мемлекеттер, Америка құрама штаттары, Канада, Австралия сияқты елдерде бүгін күнге 80%-ға төмендеген. Жатыр мойның, тек жатыр мойның обыр емес, мына кәдімгі сүйелді қазір оларда жоғалып кеткен. Жоғалу үстінде өте кездеспейді қазір оларда 80%-ға төмендеп, соны дәлелдеп отыр. Тиімділігін екпе. Осы жерде қоса айтайын. Бір әріптесіме, вакцинация ең тиімді жол деп айтамыз. Бірақ әрбір азамат өзінің денсаулығына жауапкершілікпен қарап, дер кезінде скринингтерден өтіп, жаңағы обыр ауруының алғашқы бірінші-екінші өзінің сатысы болады. Сол кезде емін алып жасайтын болса, болады әрине сақталуы. Дегенмен, кім қазір мысалы үшін сақтан алады? Автобустар тола, жанаспайды емес, жанасады. Қол алысып амандаспайды емес, қол алмасады. Тағы да бір жаман әдетіміз бар, үш рет сүйісіп құшақтасып амандасатынымыз бар. Сосын бізде той бар. Айтып отырмыз ғой жаңағы, сүйел шыққан тері
денсау терге жанасы жұқтырады деп отыр. Кім гарантия береді, что өмірді жұқтырып алмайтына? Кепілдік бере алмайды ғой. Сол үшін емдеуге де болады. Үшінші, төртінші сатысында емдеп, жаңағы адамның өмірі қысқарып жатады. Емделмейтін жағдай өте ең соңғы сатысына келген кезде. Бірақ ондай адамның өмірі бірнеше емес қой. Мынадан жазылып кетсем, мынадан бүйтіп жасап жатсам, мына амалым жасап жатсам, мынадан өтіп кетерім, мен бұдан жазылып кетерім деген емес. Неге біз ауырып емізденгеннен гөрі ауырмайтын жол таңдамаймыз, оңай жолды. Мемлекет тарапынан біздің қазақ еліне сондай жағдай жасалып тұрған кезде сол амал жасау керек. Яғни бүкіл ауырмын адам басынан дейді, санасынан дейді. Саналы түрде түсініп, өзінің ағзасына иммунитет қалыптастырып, ауруға қарсы тұруға болады ғой. Түсінікті. Енді вакцинаның кері әсері болуы мүмкін бе, Ақмарал? Қалай ойлайсыз? Вакцинаны қазіргі таңға дейін бүкіл әлем бойынша есептейтін болсақ, 100 мыңнан астам адамға екпе жүргізілді. Ал оған жалпы алғанда 270 миллиондай доза енгізілді. Сол мәліметтерге сүйенетін болсақ, әлі ешқандай кері әсері анықталған жоқ. Яғни басқа екпелерге секілді кішкене бас ауыру, баланың кішкене мазасызданулары болады, бірақ басқа кері әсерлері анықталған жоқ. Сондықтан ешқандай қорқудың қажеті жоқ, өйткені бұл бізде тірі вакцина емес. Жаңағы біз АПВ вирусы деп жатырмыз ғой, сол АПВ вирусының белгілі бір белоктық капсуласы қана енгізілген, ол ешқандай организмде вирустан инфекция тудырмайды. Тек қана организмде антиденелер түзіліп, мысалы басқа адаммен мысалы қарым қатынаста, оған мысалы жұқтырып алғанның өзінде де менде антидене бар деп организм онымен ауыра қоймайды. Бізде препарат белгілі болды ма? Осы елдің вакцинасын біз салдыртамыз деп. Қазір ол мәселені вакцинаны шешіп жатыр. Келген кезде біз қосымша мәліметпен айтамыз. Қай вакцина келді, қандай түрі келді. Тағы да бір осындай бір сұхбат берген мүмкіндік болатын болса, түсіндіріп айтамыз. Бұл сұхбатсыз да, онсыз да ата-аналарға түсіндіру жұмыстар жасалады. Қазір көзқарас қандай болып жатыр ата-аналардың? Енді көзқарас ата-аналардың қалай айтсам екен. Бізде елдің мынандай әдет бар, қолман ұстамаға сенбейді. Әлде болса күдіктер бар. Ол дұрыс. Әр азаматтың күдігі болу керек. Сұрап, біліп алу керек. Одан кейін барып келісімін беру керек. Жай барып бере салатын оншық емеспіз ғой адамдар. Қарсы топтар бар ма? Қазіргі таңда ондай қарсы топтарды көріп тұрған жоқпыз. Ертең науқан басталған кезде уақыт көрсетеді. Түсінікті. Енді Самат мырза, осы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше жатыр мойыны обыры әлемдегі барлық қатерлі ісік аурулары құрылымында 13%-ға дейін жетеді. Әлемде жыл сайын жатыр мойны обырынан 300 мыңға жуық әйел қайтыс болады. Қазақстанда жыл сайын 1600-ден астам жағдай тіркеліп, 500-ден астам әйел қайтыс болады. Қатерлі ісік ауру арасында жатыр мойны обыры 5-ші орында, ал өлім жетім бойынша 8-ші орында тұр. Қазіргі уақытта 125-ке жуық ел өзінің ұлттық иммундау бағдарламасында осы адам папиллома вирусына қарсы вакцинацияны енгізді. Не айтасыз осы бойынша? Жалпы енді сіздерге мысал қазіргі таңда осы Шымкент қаласы бойынша 700-ден астам дедіңіздер ғой? 750-ге. Иә? Қазір енді бұл қалай анықталып жатыр? Бұл неден жұғады? Жаңағы жоғарыда айтып кеттім, тағы да қайталап айтам. Бұл вирустан қорғану түбегейлі ол мүмкін емес нәрсе. 10 адамның 8-і өмірінде бұл вируспен зақымдалады. Бұл жердегі мәселе бұл вирусты емдеу емес. Бұл вирустың жағы алдын алу. Алдын алу. Асқыныстарын емдегеннен гөрі осы вакцинация арқылы вирустан туындайтын ісіктердің алдын алу болып табылады. Шымкент қаласы бойынша соңғы жылдары өсім байқалуда, бұл жатыр мойын қатерлі ісігі диагнозымен. Осы жылдың алғашқы жарты жылдығының қорытындысы бойынша бұл ауру ең жиі кездесетін 5 онкологиялық сырқаттың қатарына кірді. Қазіргі уақытта 5-ші орында алады Шымкент қаласы бойынша. Ал 35 пен 45 жас аралығындағы әйел азаматтарда бұл ауру сүт безінің қатерлі ісігінен кейінгі екінші жаңағы жиі кездесетін дерттің бірі. Бұл бағытта жоғарыда айтып өттім мен, скрининг тексеріс арқылы біз науқастарды анықтап жатырмыз. Бір жылда 600-ден аса адамды ісік алды ауруларды анықтап жатырмыз. Оларды емдеп жатырмыз. Бірақ бұл ауруды емдеуге бағытталған шаралар. Ал қазіргі біздің алдымызда тұрған мәселе бұл ауруды емдеуден гөрі алдын алуға бағытталуы тиіс.
бүгінгі айтылып отқан тақырып осы бағытты қамтып отыр алдын алу. Рахмет, қымбатты телекөрермен, тікелей эфирде көзқарас. Қымбатты телекөрермен, тікелей эфирде көзқарас. Адам папиллома вирусына қарсы күз мезгілінде, яғни қыркүйек айынан бастап, 11 жастағы қыз балаларына вакцина енгізіледі. Енді Айгүл Мелесқызы, тоқталып өтіңізші, осы екпеден бас тарту неге алып келеді, және де вакцина енгізу қай жерлерде жүргізіледі? Біріншіден вакцина Қазақстанға келгеннен кейін біздің Шымкент қаласының қоймасына келеді. Вакцина сақтайтын суықтық тізбектерін сақтай отырып, егу мәселесі мына емханаларда жүргізеді. Өйткені ата-аналардың қатысуымен болады ғой, 18 жасқа балалар болған кезде. Ары қарай саясат бойынша, егер мектепте мүмкіндік болса, мектептегі егу бөлмелерінде егуді жүргізеді. Жаңа мектеп басшылығымен келісім түрде жүргізіп, ата-аналардың келісім түрімен жүргізіп ретінде. Енді бас тарту деген сөз, кешегі мына, мен мысал үшін айтқым келіп отыр, қызылша деген аурумен ауырды балаларымыз. Көк жөтел, 3 айдан 6 айға шейін көгеріп баламыз жөтеліп отыр. Сол ауырғандардың 80%-дан жоғарысы егілмегендер. Бас тартқандар солар. Не болып отыр енді баланың ағзасы? Ауырып өз балаларын өздері мүгедектікке жеткізіп отыр саналы түрде. Неге біз сол балаларды, қыздарымызды осы жатыр мойнынан егіп отырып аман алып қалмаймыз, амалымыз жасай алмаймыз. Жасауға болады. Бас тарту деген әшейін оңай айтылу нәрсе. Ал енді сол ауырған балалардың ата-аналарымен біз кейін сөйлесеміз ғой, ауыр емделіп жатқан кезде. Сонда ата-аналардың басым бөлігі өкінішке кенелді. Егуді жасатқан дұрыс болар еді ғой деп. Ал енді ол инфекциялық ауруларда адам тірі қала береді. Обырда тірі қалмайды ғой. Ал бала, қыз бала обырмен ауырып, қысқа мерзім ішінде жарқырап жүріп, сөніп қалса, адамның намысы ары бар емес пе ата-ана ретінде? Не үшін бас тарттым деген? Сол үшін мен осы ойлаймын, бас тартудың маңызын ойлану керек әр адам. Түсінікті. Енді Қазақстан денсаулық сақтау министрі Австралия, ақш, Канада, Ұлыбритания, Германия тәжірибесіне сүйене отырып, ведомстваның дерегінше Австралия 2007 жылы адам папиллома вирусына қарсы екпе енгізген алғашқы мемлекеттердің бірі. Жатыр мойны обырымен ауру 50%-ға дейін кеміген. 2035 жылға қарай жатыр мойны обырынан болатын өлім жітім деңгейін 100 мың әйелге шаққанда біреуге жетпеуі керек болып болжам жасалған. Бұл мүмкін бе? Самат мырза, не айтасыз? Әрине бұл мүмкін, егер дұрыс жүргізілген жаңа вакцинациялық жұмыстар болса. Себебі жатыр мойын қатерлі ісігіне бұл вирустан басқа алып келетін себептер жоқтың қасы деп айтуға болады. 95%-дан астам жатыр мойынның қатерлі ісігі осы вирус ассоциированный деп айтады, вируспен зақымдалу нәтижесінде туындайды. Сол себепті бұл вакцинацияны күнделікті тәжірибеге енгізіп, жалпы халық арасында иммунизациялау процесі дұрыс жолға қойылса, бұның нәтижесі әрине алдағы 2-3 жыл немесе 5 жыл 10 жылдың ішінде шықпайды. Сол жасөспірім, қазіргі 11 жасар қыздар 35-40 жасқа толатын жасқа жеткен кезде біз бұның нәтижесін көреміз. Және бұл жалғыз қыз балалар емес, жаңа айтылып кеткендей ұл балаларға да алдағы уақытта қарастырылуы мүмкін. Себебі адам папилломасы вирусы барлық адамдарда жынысына қарамай, әйел адам, ер адам ауыз қуысы шырышты қабатының қатерлі ісіктерінің 75% себебі болады. Ол тілдің, көмей, жұтқыншақ және өңештің қатерлі ісіктерінің 75% себебі адам папилломасы вирусымен тікелей байланысты. Сол себептен бұл үлкен қоғамдық мәселе, ат салысып, қоғам болып кірісіп қана бұның нүктесін қоюға болады. Енді адам папиллома вирусы бұл тексеру арқылы, скрининг жасау арқылы анықталады ғой, дұрыс па Ақмарал ханым? Қаншалықты бізге келіп тұрады жиі тұрғындар? Тексеруге, тексеріске. Тұрғындардың негізінде келу жағы, былай шындығын айтсақ, негізі төмендеу. Денсаулығына салғырт қарай ма? Иә, көбісі ем алдын алудың орнына тек қана ауырған кезде жүгініп жатады. Иә. Сол жағынан бізге қиындауда. Яғни скринингтік бағдарламасына шақырған кезде міндетті түрде келсе, біз кез келген аурудың негізінде алдын алуымызға болады.
Сожана. Я это говорю. Құрметті тыңдармандар, көрермендер, әріптесім өте жақсы нәрсені айтып отыр. Біздің денсаулығымыз өзімізге қажет. Біз өзіміз жауап береміз. Өтініш. Егер жаңа тұрғылықты мекенжай бойынша аймақтық дәрігеріңіз, медсестраңыз келіп тапсыр десе, тапсырып кетіңіздер өздеріңіз үшін анализдеріңізді. Одан ақша алмайды. Дер кезінде анықтап алып, денсаулығыңыз жақсы. Одан кейін әр нәрсе қоғамда енетін кезде жақсы нәрседен үйренуік дейді. Яғни біз өркениетті қазақ елі болғаннан кейін өркендеген елдердің жақсысын көріп, өзімізге сол жақсыны алуымыз керек біздің. Біз өзімізден кейін дамымаған мемлекеттерден үлгі алғаннан гөрі егу алмай. Өркениетті өркендеген елдің жақсы көрсеткіштеріменен өзіміз соған талпынуымыз керек біз. Түсінікті. Вакцина тегін жүргізіледі ме? Тегін жүргізіледі. Түсінікті. Дариға ханым, түйін сөзіңізге тоқталып өтіңіз. Бізге берілген хабар өз мәресіне жетіп жатыр. Міне қазір құрметті мінекей Шымкент қаласының тұрғындары, қонақтары мінекей бізді көріп отырған мінекей халыққа айтатыным. Қазір айтып өттік сіздерге статистикалық мәліметтерді айттық. Басқа елдерде, үлкен ірі өркениет елдерде осы екпе 15 жылдан астам салынып, соның нәтижесін көріп, оларда төмендегенін анықталып отыр. Және бірден бір осы жатыр мойны обырының және де басқа осы адам папилломасы вирусы тудыратын обырдың алдын алу жалғыз тиімді жолы бұл вакцина екенін айтып өттік. Барлығыңызда 11 жасар қызы бар ата-аналардың барлығы. Осы бүгінгі біздің осы берген сұхбатымыздан жақсы нәтиже алып, өздерінің саналы түрде қыздарына екпе салады деп үміттеміз. Түсінікті. Ақмарал ханым, түйін сөз. Яғни барлық ата-аналарға айтарым, 11 жасар қыздарға қорықпай екпеге алып келулеріңізді өтінеміз. Яғни қыздарыңыздың болашағы өздеріңіздің қолдарыңызда. Айгүл Мелесқызы, түйін сөз. Болашақ анада адам папилломасы вирусын аман сақтап қалайық. Самат Мырза. Біз үнемі айтып келеміз, айтамыз да, кез келген ауруды емдегеннен гөрі алдын алған жеңіл, ауырып емдегенше ауырмайтын жол іздейік. Қымбатты студия қонақтары, келіп өздеріңіздің пікірлеріңізді, ойларыңызды білдіргендеріңізге рахмет. Жұмыстарыңызға толағай табыстар тілейміз. Ең бастысы саулық, сақтықта дейді ғой. Қымбатты телекөрермен, қоғамда болып жатқан кез келген мәселеге әрбір адам өзінің пікірін білдіруге құқылы. Бұл біздің көзқарас. Келесі эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.